Мында не болып жатыр өзі? Менің қатысым жоқ. Доли, сыртта апаң сені іздеп жүр екен. Жоқ дей салшы. Ей, тоқтай тұр. Әкең жайлы біліп қоймауы керек. Ал мен сендерге қажетпін. Сәлеметсіз бе, Парк ханым? Бүгін Доли мұнда келген жоқ. Мазаңызды алғаным үшін кешіріңіз, Фрэнклин. Сіздің жүзіңізді көру үшін не істесек болады? Өзіңіз кінәлісіз. Үнемі қарбалас болып жатқанда келесіз. Келесі жолы келсеңіз қайтеді? Сөйтейін бе? Әлбетте. Сәлеметсіз бе, Парк ханым? Мазаңызды алғаным үшін кешіріңіз. Қара түсті көліктің өткенін байқамадыңыз ба? Жоқ, байқамадым. Айтпақшы, сіз менің қызым Долиді көрген жоқсыз ба? Осы уақытқа дейін келу керек еді. Ей, барған жеріңнен қарай жүрейін. Не жайлы сөйлесіп жатқандары естілмей жатыр. Егер көрсем, неге қайт деп айта салайын? Рас айтасыз ба? Сөйтсеңіз жақсы болар еді. Өтінем, тоқтаңыз. Кім ол бейсбол ойынын көруге саябаққа кеткен болар. Жанкүйерлеріне қалпақ таратып жатқан көрінеді. Бәсе, оның іздегені сол. Әлгі полиция көлігі көріне ме? Бұл қыздың жүрмейтін жері жоқ. Ең болмаса анасына хабарласып, бір ауыз айтса несі кетеді екен, Ей! Анау апам ба? Мұнда екенсің ғой. Бұл құрылғы қайда кетіп қалды екен? Жаңа ғана осында сияқты еді ғой. Қадағалау құрылғысы бар еді ғой. Бағанағы көлік қой, ізіне түсейін. Ол әне кетіп барады. Дереу кері қайт жаныңның барында. Мынау неге шыр айналып жатыр? Түсінсем бұйырмасын. Доли, бұл саған ойын емес. Кіріспе, бұл кітаптың негізгі мақсаты сіздерге жан-жақты толық нұсқау беру. Қиындыққа тап болдық. Парк ханымның көлігі басқарудан шығып кетті. Не болғанын білмейміз. Бәрі аяқ астынан болды. Ендеше уақыт жоғалтпа, Кори. Тездетіп оны құтқар. Қалай құтқарам? Төсбелгін полиция көлігінің үстінде. Немене? Күтетін уақыт жоқ, көмегің тап қазір керек, Райан. Мені мазақ қып тұрсыңдар ма? Кім сендерге тобы тиксті бөлшектеп таста деді? Енді соны қайта құрастыруым керек. Бұрынғы бөлшектерін сала сал. Құрастыру оңай деп педің. Күте тұрыңдар, жарай ма? Мен нұсқаулықты оқып алайын. Ол қанша уақытыңды алады? 1 жыл. Ей, Райан, күте алмаймын. Кітапты жауып, түйсігіне сүйен. Сен бәрін жасай аласың. Біз саған сенеміз. Жасанды ақыл жүйесінің орталық орны Райан, жалынып сұраймын. Мақұл, тырысып көрейін. Енді ризасың ба? Осылай мед? Жоқ. Ал мынау несі? Райан, ойланып жатудың қажеті жоқ. Бәрін орнына сала салсаңшы. Бұл сендерге шабадан емес, робот қой. Сызбасымен сәйкес келсе болғаны. Немене? Болды енді. Бұл менің қолымнан келмейді. Робот қайнал. Бұдан түк шықпайды. Кешір. О не дегенің, Райан? Мен саған сенем. Сенің қолыңнан келеді. Өзіңе сенуің керек. Тоқтаңыз, ханым. Әкімнің көлігіне арналған құрылғыны қалай ұрлап алып жүрсіз? Тегін түскі ас. Ол неге соңыма түсіп келеді? Мені жайма қалдыр. Жасаған екенсің ғой. Дик, сенің бәсендеткішіңмен мына бір бөлшегің менде қалыпты. Бәсе сол жақтағы дөңгелегімде бір ақау барын сезгем. Сенің қолыңнан келеді. Бол тезірек. Жет! Нысана анықталды. Енді оны теже. Тежеп жатырмын.
кет. Қараңдар, мынау әлгі робот қой. Иә, жарайсың. Керемет. Мен сен алар емеспін. Апатай, қане көзіңізді ашыңызшы. Жарақаттанып қалмадыңыз ба? Кори, маған көмегің керек. Иксті жұрт қаумалап алды. Оны көлікке айналдыра алмай тұрмын. Оны бізге қалдар. Бай, шахандағы ғажап робот тобы туай. Іздесеңді мен таппайсың ай. Найзаға жазалым, сүреді жай. Осыдан кейін қаптамадағы түскі асты ішіп көр. Бұл не екен? Айғақ болар. Қала әкімі Қос Батыр роботтың құрметіне бүгінгі күнді ресми түрде мейрам деп жариялады. Арнайы комитет дүлей Жетер. Бұл жоспарда мүлдем жоқ болатын. Сен Римо деген біреуді танисың ба? Оның хабарсыз кеткеніне 6 жыл болған екен. Болып жатқан оқиғаларға соның қатысы болуы мүмкін бе? Әкемнің достарының бірі ғой. Жоғарғы жылдамдықпен кетіп бара жатқан тағы бір көлік жайлы мәлімет түсті. Ештеңе етпейді. Бәрі келді. Икс, өзің келе бересің бе? Бері кел. Райан, қара фургонды көрдім. Соңына түс. Оны қыспақ қалды. Оны көзіңнен таса қылма. Біз жолдамыз. Жақсы, роботтардың бірі осында келді. Жақсы, оны кім жасаса о жасасын. Тезірек көзін құрсын. Иә, мырза. Дұрыс, жақынырақ кел. Райан, жақындаушы болмаңдар. Ей, уай! Икстің не көріп тұрғанын көрсетші. Бейнелері толық айқындалды. Райан, бұл тұзақ. Сол керек. Біз отбасың мен достарыңды қорғауға уәде бердік. Бірақ сен маған дос емессің. Солай ма?